Елімізде жол қозғалысы жағдайы жыл санап күрделеніп келеді. Оған қоса әртүрлі көлік оқиғаларына қатысты төтенше жағдайлар да азаймай отыр. Жол полициясы қызметкерлерінің құзыреті өзгергелі, оларға жүктелген міндет те артты. Енді олар жолдағы қозғалысты, қоғамдық тәртіпті бірдей қадағалайтын болады. Мамандардың айтуынша, көптеген құқық бұзушылықтарын алдын алу үшін оларға бейне бақылау құрылғылары тиімді болып тұр. Қазіргі уақытта жол патрульдік полиция жасақтары видео бақылау құрылғыларымен жабықталып отыр. Қазіргі уақытта облысымыз бойынша осы видео құрылғылардың саны 238 болып табылады. Бұл видео құрылғыларының жабдықталу жаңағы қоғамдық орындарда, көшелерде қызмет өткеру кезінде пайдаланып отыр. Бұл видеорегистраторлардың жол патруль жасақтарының омырауына немесе ыңғайлы киіміне тағылып отырады. Әкімшілік құқық бұзушылықтарды орын алған жағдайда, мысалы үшін қоғамдық қауіпсіздік бұзылған жағдайда, немесе жол патруль, жол қозғалысы ережелері бұзылған жағдайда, осы жүргізушілердің немесе құқық бұзушылардың жаңағы теріс әрекеттерін немесе осы әкімшілік құқық бұзушылықтың орын алуын, соның бәрін тіркеуге көптен көп себебін тигізіп және де дәлелдерін баяндауға әсері болып отыр. Полиция мамандары аталған құрылғылардың пайдалы екенін алға тартады. Мамандар құрылғыға жинақталған бейне жазбаны арнайы базаға тіркейді екен. Кейін істі болған азаматтар сол мәліметтерді алуға мүмкіндіктері де бар. Осылайша өткен жылдың өзінде 68 мыңға жуық әкімшілік бұзушылық, 12 мыңға жуық қылмыстық іс осы бейне бақылау жүйесінің көмегімен анықталған. Қазіргі уақытта осы видео құрылғылармен жол қозғалыс ережелерінің 68 мыңға жуық әкімшілік құқық бұзушылығы анықталып отыр. Сонымен қатар 12 мыңға жуық қоғамдық қауіпсіздікті, қоғамдық орындар мен көшелерде құқық бұзушылық анықталып отыр. Оның бізге көптен көп жаңағы пайдасы болып отыр. Жаңағы дәлелдемелерді немесе жаңағы әкімшілік істі қарау кезінде құқық бұзушылықтарды дәлелдеуге көптеген себебі бар. Естеріңізге сала кетсек, парламентте жол қозғалысы туралы заңға бірқатар өзгерістер енгізілуі туралы ұсыныс қаралуда. Солардың бірі жол сақшысының әрекеттерін жеке ұялы телефондарға немесе көліктегі камераларға түсіруге рұқсат беру болатын. Заң қабылданған жағдайда жүргізушілер жол патрульдік полициясының өзін бейне камераға түсіруге толық құқылы болмақ. Алиса Манова, Алтынбек Даутов, Арылы таң.